түрін әдемі қылып қоятын бар ғой. Жоқ, ондай жоқ, біз как она есть. Ондайды Наргиз ғана қояды. Мен түрім осымен қойылып жүр. Ол сен өзіңнің эфиріңде ғой. Қазір қосылып тұр ма уже? Қосылды. Артайыңда жоқ дейсің. Хотя бы номер алып үлгеретін етіп қотыра тұрмын. Болды ғой, жетіп қой кететін. Айтпайтыным жоқ дейсің. Айбый деп сөйлен шығады. Номер алып үлгермедік. Ассаламу алейкум. Уалейкум ассалам. Маған қарап тұр ма? Иә. Маған қарап тұр ма? Ассаламағалейкум. Достар, біз студияны қайтадан тікелей эфирді қайтып қостық. Қонағымыз келіп жайғасты. Иә. Ал, бісміллә. Ал, күйсе. Келіңіз бе? Достар, жылдың үздік радиосында азаған үзіліс жасап біз кеш шоу бағдарламасының қайтадан жалғастырамыз. Тікелей эфирде сіздермен бірге Наргиз Ибрагим және де мен Нұрбек Қасым. Және біздің студиямызға қонағымыз келіп жайғасты. Иә, достар, бүгін бізде қонақта әнші Рысбек Аташ. Қош келдіңіз. Ассаламағалейкум. Ал, Рысбек, қош келдің бауырым. Рахмет үлкен. Қайдан қарап жүрсіз? Мен қазір үй салып жатырмын. Әңгіме содан бастау керек еді. Қазір строитель болып кеттік, сол ненің басында жүріп қарап кеттік. Құтты болсын, еңбек рәтті болсын. Ол жайында қазір толықтап әңгіме айтамыз. Жалпы карантин төтенше жағдай кезінде уақытың қалай өтті? Карантин кезінде өзімнің студиямды үйге алдырып алдым. Сосын студия осы әнмен жаңа әндер жазып деген секілді үйде сондай бір ыңғайлы. Бұлай кездерде уақыт болмайды ғой, анда барамыз, мында барамыз. Карантин кезінде толықтай көңілінің барлығын әнге бөліп, сонымен бір 2-3 ән дайындап қойдық. Алла қаласа, алдағы уақытта тыңдайсыздар. Соның ішіндегі бір әнді өзімнің жарыма арнадым. Гүлназым деген ән шықты. Карантинде жатып үйде махаббат ашылды дейсің ғой жалпы? Сезім оянды десе. Сезім оянды. Сезім енді оянды ма не? Жоқ, енді қалжыңдап отқаным ғой. Карантин болған жақсы болыпты онда. Иә, карантиннің өзінің бір пайдасы дейді. Наргиз, Рысбекпен жаңа тақырып туралы әңгімелессең болды, кәдімгідей. Жаңа екеуміз айтқан тақырып бар ғой, Т-дан келетін. Жоқ, ол туралы әңгімелеспей ақ қойыңызшы. Өзінің ерекше ойы бар. Т-дан келетін? Не деген интрига дейсің? Оны сосын айтамыз. Білдіртпей арасын айтып жібереміз ол жайында. Достар, Жұлдыз.FM Инстаграм парақшасында тікелей эфирдеміз. Бүгін енді Рысбек Аташ бүгін қонақта. Сондықтан сұрақтарыңыз болатын болса, қойсаңыздар болады. Және де нөмірге хабарласу арқылы да ойларыңызды білдіріңіздер. Қонаққа байланысты 3888-101 нөміріндеміз. Алматы қаласының бағыты 8727. Сонымен көңілге қалай? Керемет. Сәл шаршап отырмын. Иә, таңертеңнен бері кешке дейін жаңағы жұмыспен жүрдім. Карантиннің кезінде үйде отырып жүрегінің қадірін білдік. Сөйтіп жаңа жүрегі сөйтсем жаңа сол жерде жүрген кісілер айтып жатыр ғой, барлығы қазір жүрегі кірісіп жатыр деп. Биыл ерекше екен. Карантинге байланысты шығар мүмкін. Жүрегі көшік үй салып жатқандар өте. Құрылыс материалдары қымбаттап кеткен шығар. Қымбат. Айтайын ба десең, арматуралар деп көрсетсең. Цемент қанша отыр екен, цемент десең. Қымбатсып кеткен екен. Арай тобында Рысбек Аташ келді деп. Енді Рысбек жасыратын түгі жоқ. Көбінесе әлімге үшін Арай тобындағы Рысбек деп айтады ғой. Өзің осы карантин кезінде Инстаграмға кәдімгі Арай тобының шығармашылығынан кезіндегі халықтың сүйікті әндеріне айналған клиптерден үзінділер салып тұрдың. Жалпы қалай өзің сағынып жүрсің ба, не деген сияқты? Енді карантин кезінде басқа салатын ештеңе болмады. Үйде жатқан салай берсең тағы қызық емес деген секілді. Неге? Қызық қой. Білмеймін енді. Біреулер қызық қылып салады ғой. Қалай жатқанға байланысты шығар ол. Вайн түсіретіндер, жаман өтіп кететін беретін ба қалжыңдар? Нұрбек деген ерекше қалжыңдайды. Нұрбекті айтпақшы танисыз, иә? Нұрбекті бұрыннан танимын ғой. Бұрыннан осындай ма еді? Баяғыда жақсылау болатын десең, иә. Мен кішкене шыға тұра алмаймын, Айзаттың жанына барып кішкене шай ішіп қайта алмаймын, екеуің мен туралы әңгіме айтываңдар. Жоқ, біз жеке қалдыруға болмайды мына жерде. Нұрбек әсіресе Рысбекпен. Әуелден ерекше жігіт Нұрбекпен біз екеуміз бұрында Чайковскийде бірге оқыдық. Бұрыннан орны бөлек жігіттердің бірі, баяғыдан доспыз, бауырымыз.
Рахмет. Чайковский кезінде енді мен старшагім болған деп айтпай отыр ғой. Рысбек аға, қалыңыз қалай? Жасыңыз қаншада? Руыңыздың қай жақта тұрасыз деген сұрақ қойған екен. Салтанат, енді бізде қазір ән тыңдайтын уақыт келіп қалған екен. Салтанаттың сұрағына әннен кейін жауап берсек, Рысбек. Ән тыңдайық. Әннен кейін емес, жалпы қай руыңыз қандай деген сұрақтар енді бізде эфирден тыс уақытта кетеді. Иә. Мына былай да мынаны кемей қойып та жауап бере берсем болмайды. Нормально естіліп тұрмаса? Иә. Наушник тағып алсаң кайф негізі. Атмосферада тұрасың. Наушникке сендер төселіп алғансыңдар ғой, маған кәдімгі құлағыма қатты шығады. Үйреніп кетесің. Үйде рахат деген микрорайон бар, мәдениет деген сияқты салып жатыр. Рум адай, жасым 18-де. Болды ғой да? Ұят қой 18 деп айтқан. Неге 18 деген тема? Наргиз өзінің жасын 18 деп айтуға ұялып жүр. Иә, түйедей болып 18 Түйедей болып. Сізге енді білмеймін, түйеден не үлкен тағы? Піл десең. Динозавр десең. Рысбек аға, қош келдіңіз Жұлдыз FM-ге деп жатыр. Сәлем баршаңызға. Динозавр деп күшті айтады дейсіз. Динозавр. Мико Абибулла деген азамат топтың атын неге Арай деп сұрақ қойыпты. Арай деп Эрик Тасымбеков қойған бұрын. Продюсермен жұмыс жасадық. Эрик Тасымбеков деген бұрынғы Айқынның продюсері, Мақпал Исабекова, 101 деген секілді топтардың продюсері. Сол кісі контрактке отырған кезде топтың аты бұрын бізде Арна болатын, содан өзгертті ғой Арайға. Арай деген топ болған, баяғыда Батырхан Шөкенов бастаған, Роза Рамбаева әпкелеріміз болған, сол кісілердің жолын берсін деген сияқты ниетте Арай деп қойған болатын. Естіліп отқан шығар мен? Естіліп отыр, е? Сондай. Сақал қалай жараса ма? Сақал. Қойын ба деп отырмын бұйыртса осылай. Сақал, әуелден енді... Сақал бір қыздарға ұнамайды екен. Қандай қыздарға ұнамайды? Кейбір қыздарға ұнайды екен, білмеймін енді. Наргиз, саған сақалы бар жігіттер ұнай ма? Жоқ, маған бәрібір. Главный миы болса болды ғой. Түф, не дейді? Жақсы Айбай болды оны. Маған сәлем жолдаңызшы Рысбек аға деп жатыр, Салтанат деген қарындасымыз. Салтанат, жалын сәлем саған. Бірақ сақалыңыз жараспайды екен. Маңдай сәлем жолдаңыз. Сіз сонда не, үйленгенсіз ғой? Мен ба? Иә, баяғыда үйленген. Сақалы ұнайтын, ұнамайтын қыздар не істейсіз? Жоқ енді. Кәдімгі жарып отыр мына кісі. Қыздарға ұнаған жақсы ғой, жігіттерге. Жігіттерге ұнағаннан қараған қыздар ұнаған жақсы. Жігіттерге қыздарға ұнаған жақсы ғой деймін. Қыздарға жігіттерге Апасына етіп отыр, апасына. Етіп кетіп отыр ма? Иә. Ассалаумағалейкум қазақ елі, Рысбекке салам дейші дейді. Бәле қалайын деп тұрмын ба? Иә. Күшті тұрады сақал дейді. Енді әрің қанша адам болса соншама ой болады. Әрине. Дәмежанұлы Базарбай деген кісі ассалаумағалейкум деп жатыр. Ассалаумағалейкум. Так, жарнама бар екен тағы да. Қазір осыдан кейін жасап самайды ба, Наргиз? Давайте шеркет жой. Айзатжан! Айзатжан! Наргизге Ақтаудан кәдімгіден нән жанып тұрған горячий сәлем дейді. Ой, рахмет. Баурито. Баурито, рахмет, кешесін атыңызды оқи алмаған ғой эфирде. Баурито. Баурито дегенді оқи алмай қалдың ба? Иә. СТВ қосылатын еді ғой, қосылды ма? СТВ таңғы шоуда. Кешке қоспайсың. Кешкіде жоқ. Кешкіде бұйыртса YouTube-қа арналы не жасаймыз? Айтпақшы, я на эфир Прямой эфир. неде болады? YouTube-қа салынады мынау, Instagram. IGTV-де сақталады. Наргиз айтсыншы. Наргизбен сөйлесін кеттің ба? Қойшы, Наргиз қызғанам мен. Өзім істеп көп жігіттермен сөйлескізбей қарап жүрем өзім. Күйеуге шығатын болады ғой? Күйеуге, өзім келіп жақсы жігітпен таныстырып, күйеуге берейін деп отырмын өзім. Үйсті ұзату тойын жүргіземін, иә, Наргиз? Серьезно ма? Иә, серьезно. Білмейміз пока. Жүргізушілердің дауысы жағымда екен дейді, рахмет. Пока әйелім ажырасып болған жоқ деп айтып қуатсыға ойнап айтам. Осындай әңгімелер айтпаш. Шутка ғой. Серьез қабылдап қалады, сосын саған алады да тиіседі сосын. Шутка. Шуткаң... Әйел развод бермей жатыр екен. Қоғым ғой. Тағы да сізді түсірмеймін. Дұрыстап түсіріп алайын, крупный планмен. Мен туралы айтып отқан жоқ, достар. Тезірек бітсінші карантин дейді. Карантин негізі біткенде кішкене бітіп қалды ау?
карантин бар ма қазір, жоқ па, түсінбей қалдық қой біз. Не болды? Коронавирус біткен жоқ, бітпейді ол достар ешқашан. Ол кәдімгідей осылай грипп сияқты болып қала береді арамызда. Карантинмен өмір сүріп үйренейік, коронавируспен. Адамдар тек қана оның емдеу жолдарын үйренеді болды. Коронавирусқа сенесіз бе, Рысбек деп сұрасаң. Жауап бермей қойыңыз. Сенет. Бар ғой, бірақ айтқандай қатты емес шығар. Қатты қауіпті емес шығар деп ойлаймын, өзім жеке басым. Рысбек бауырым сақалың керемет деп жатыр. Наргиздің шуткасы жүректің уткасы дейді. Мен деген Рысбек ағамның байқауына қатысып әнді салып қойдым дейді. Байқау уже ма не? Иә. Керемет. Мен салдым ба? Айзат, қазір мен сен жақсы көрем жасап жүрсек қалай болады? Әділхан қызы деген парақшадан келіп еді. Жаңағы мен өзім парақшамнан жаңа ғана не салдым, видео обращение шарттар жөнінде конкурстың байқаудың. Қарап көрсеңіздер болады. Жасаймыз ба? Мынаны қарап қоя тұр ғой. Любой твой каприз ғой Наргиз. Мен әнші болам, Жігер Алпаевпен ән айтамын дейді. Салтанат іске қазір бізде мен сені жақсы көрем Айдары Рысбек Аташпен Гүлбахрамнан. Наргиз ана біріншісі, мен дұрыс түсініксіз жазған сияқтымын что-то. Мен істеймін, бірдің істеймін ба? Не айтады? Сүйем деп отырасатын. Фонда. Бірге құттықтаймыз. Құттықтайсыңдар ма? Иә, құттықтағанда сәлемдеме жолдаймыз, сосын. Біреу сәлемдеме жолдаған ғой біреуге да? Иә, соны біз жеткіземіз. Біреулердің темасы ғой да? Иә. Біреуге. Қазақстаннан Қытайға мұнай деген сияқты ғой. Түсіндім. Телефон бел шығып түсіп. Сөйлесіп кетейін ба? Объем деген. Досым, артық кетсем, кешірші. Вы выехали или приехали? Все, в 7:10 буду. Сонымен достар, сіздерге уәде бергеніміздей, дәл қазір кешкі шоуда мен сені жақсы көрем Айдар басталды. Неге сағат 5 пен 6-ның арасында болмады деп сұрап отырған жандар үшін арнайы қазір мен сені жақсы көрем Айдары Гүлбахрамның тапсырысын орындаудамыз. Күләйім деген анасына хабарласуымызды сұраған екен. Қыз Күләйім апайымызбен тілдесіп. Тұтқаны көтерген сияқты. Алло, Күләйім апай, сәлематсыз ба? Қалыңыз қалай? Бізде де барлығы тамаша. Сізге Алматы қаласынан хабарласып отырмыз. Бұл Жұлдыз FM радиосы. Алло. Мен сені жақсы көрем Айдары. Күләйім апай, қайырлы кеш, көңіл күйіңіз жақсы ма? Иә, әрдайым солай болсын. Бүгін бізге Гүлбахрам деген сіздің қызыңыз қоңырау шалған еді. Иә, сондай қызыңыз бар екен. Білем, сіздің өміріңізді беріп, сізге деген өзінің сезімін жеткізуімізді сұраған еді. Анамды өте қатты жақсы көремін. Қанаттыға қақтырмай, тұмсықтыға шоқтырмай өсірген үшін мыңда бір алғыс білдірем анама деп жатыр. Және де ұлыңыз Нұрсұлтан әскерде екен. Нұрсұлтанның бүгін туған күні екен ғой, иә? Иә, сол бүгінгі осындай. Немереңіз ба? Бізге Гүлбахрам ұлы деді. Кім бақса соның баласы ғой енді? Күләштің баласы ма? Өздерің шешіп аласыздар енді кімнің баласы екен. Иә. Туған күні құтты болсын, немереңіздің, Күләйім апай. Сізге барлық жақсылықтар тілейміз. Аман-есен әскерден оралсын, немереңіз. Енді көз қуанышы болып, жаңағыдай бәріңіз сабыр болып, кездесіп, жаңағыдай жолығып жүре беріңіздер. Барлық жақсы болсын сіздерде. Соны айтайын деп хабарласқан болатынбыз. Сау болыңыз. Сау болыңыз. Оқасы жоқ. Әумин, рахмет. Иә. Ал Күләйім апай, осылай Гүлбахрамнан
сізге деген сезімін қабыл алыңыз. Сізді өте қатты жақсы көреді бала шағаңыз. Оқасы жоқ, сау болыңыз Күләйім апай. Жақсы. Ары кеттік па? Сонымен достар, ары қарай жалғастырамыз. Бүгін бізде қонақта Рысбек Аташ. Рысбек мырза, сіз де қосылып отырсаңыз болады. Мен сені жақсы көремін. Енді үйленген жігітсіз ғой, білесіз ғой. Қалай жақсы көру керек екенін. Жылы сөз айту мақсатында айтып отырмын да. Нұрланнан келген тапсырысты орындаймыз. Келесі анасы Ғалия ханымға хабарласуымызды сұраған екен. Мынау бір керемет айтар екен. Иә, біз осылай отырамыз, сәлемдеме жеткізіп, жақсы көретінін айтып. Халықтың батасын алып, халықтың разылығына ие болып отырғанға Аллаға шүкір. Осындай Қазақстан түкпір-түкпіріне қоңырау шалып, адамдардың бір-біріне деген сезімдерінің куәгері болып жүреміз. Аллаға шүкір осындай жұмысымызға. Салтанат, бүгін Меломен тобындағы Ғабит Бибасұлының туған күні дейді. Құтты болсын. Ғабит бауырымыздың туған күні. Алло, Ғалия апай. Қайырлы кеш. Тамағыңыз ауырып қалған ба не? Кеш айттым ғой, суық суды көп ішпеңіз. Тез жазылып кетіңіз, Алла шипасын берсін. Біз сізге Алматыдан хабарласып отырмыз, Жұлдыз FM радиосынан. Есімім Нәрге және әріптесім Нұрбек. Ғалия апай, қайырлы кеш, көңіл күйіңіз қалай? Бәрекелді. Біз енді тыңдармандарға айтып өтейік, біз Жамбыл облысы Тұрар Рысқұлов ауданы Каменка ауылына қоңырау шалу үстіндеміз. Ғалия апай, бүгін бізге студиямызға сіздің ұлыңыз Нұрлан хабарласқан еді. Нұрсұлтан қаласынан. Сізді өте қатты жақсы көретін жеткізуімізді сұрады. Анама барлығы үшін рахмет, кішкентай күнімде тентек болып, сол кезде таяқ жегенім үшін де рахмет деп жатыр. Сізге өте өзінің сезімін былай адам болғаннан кейін күнделікті өмірде тікелей айту қиындау болады ғой енді. Сол сізге деген махаббатын, перзенттік осылай біз арқылы жеткізуді жөн көрген екен. Және де бүгін Нұрланның туылған күні екен ғой. Сол өзінің туған күнінде сізді құттықтап жатыр. Мені өмірге әкелген күніңіз ғой, анашым. Осындай сізге әрқашанда қызмет жасап, перзенттік парыздарымды орындап жүре беруді Алла нәсіп етсін деп жатыр. Оқасы жоқ, Ғалия апай, соны жеткізу үшін сізге хабарласқан жайымыз бар. Көп-көп рахмет. Ұзақ жасаңыз, ауырмаңыз, тез-тез жазылып кетіңіз, иә? Жылы шай ішіп, құлпынаймен, жаңағыдай таңқураймен шай ішіп, тез-тез емделіп алыңыз. Тағы да Ғалия апай, алло, тыңдап тұрсыз ғой. Бүгін бізде қонағымыз бар. Тікелей эфирде бұрынғы Арай тобының солисті болған Рысбек Аташ ұлдарыңыз бүгін бізде радиомызда қонақта. Сізге бір тілегі бар екен, арнап жіберсін. Апай, туған күніңіз құтты болсын. Туған күн емес. Апамыздың туған күні, ұлының туылған күні, да, дұрыс қой. Мен өзімнің туған күнімде ылғи да анам айтам, анашым мен туған күніңіз құтты болсын деп анамды құттықтаймын ең бірінші қоңырау шалып. Бірінші маған қоңырау шалудың алдын үлгеруге тырысам, бірінші қоңырау шалуға өзімнің анама, себебі сол кісі дүниеге әкелгеннен кейін сол секілді сіздің бүгін туған күніңіз, ұлыңыздың туылған күні. Әуелі Алла, одан кейін сіз себепкерсіз ғой, сізге деніңізге саулық, өміріңізге бақыт, тек бала шағыңыздың қызығына тоймай, ұзақ өмір жасап, аман есен жүре беріңіз. Бар жақсылық тілеймін өмірдегі. Жақсы, Ғалия апай, аман болыңыз. Каменкаға сәлем. Рысқұлов ауданына сәлем. Сау болыңыз, Ғалия апай, жақсы. Оқасы жоқ. Ал, достар, жалғастырамыз ары қарай. Мен сені жақсы көремін Айдары. Осымен тәмам. Бүгін 2 тапсырыс қабылдаппыз. Сіздер ертең сағат 5-тен бастап хабарлассаңыздар болады. Нөміріміз 3888-101, Алматы қаласының бағыты 8727. Дәл қазір енді біз жарнамалық үзіліске кезек береміз, достар. Одан кейін, бірінші ән тыңдайды екенбіз. Дана Кентай мен Рысбек Аташтың орындауындағы керемет бір дуэтті тыңдап алып, сосын студияға қайтып ораламыз. Сепа. Мынау сольный варианты да бар ерсі, Иә. Степа деген ән бұл. Степа? Неге? Өзінің тарихы бар. Степа дейсің ғой. Дана тыңдаса біледі. Так. Рысбек аға, мен парақшаңызға сақ қойғансыз дейді. Әнді қосардың алып. Мен сіздерді қатты жақсы көремін дейді, рахмет. Ернар, бізде Инстаграм арқылы тапсырыс қабылданбайды. Тапсырыс беру үшін тікелей эфир нөміріне қоңырау шалуыңыз қажет. Бізге мен сені жақсы көремін айтарына тапсырыстар солай қабылданады.
Бүгін Меломен тобында Ғабиттің туған күні деп айтты. Алло? Алмас та жазған екен. Айсұлу Я анашыма просто хабарласып на прямом өзіңізге эфире был келген на көп радио. рахмет. Не мог Анашымыздың разговаривать. қатты жақсы Где көреміз дейді. Алмас мөлдір. Саламатсыздар ма? Достар, енді Всё, тағы я, бір в айтып принципе, өтейін, бізде я Инстаграм слушал арқылы мен вас сені всем, жақсы көремін типа, айдарына тапсырыс там, қабылданбайды. Тапсырыс беру үшін бізге тікелей эфирге қоңырау шалуларыңыз қажет. все, как зайдете, там остановитесь, я как буду. Өзінің шарты бар двигаться сондай. дальше, конечно. Ассалаумағалейкум қазақ елі, Я вам және де позвоню, жұлдыз FM как радио раз жұмы скажу, күндерің на сәтті прямой өтсін, Нұреке эфире. Наргиз қалайсыңдар дейді. Қонағымызға қош келдіңіз деймін дейді. Рахмет, рахмет, Жанар Хамитова. Әнді қойыңыздар, шылап алайын дейді. Бұл ән бар ғой бізде, жанрмен айтқанын. Наргиз, сіз жазып отырсыздар. Қазір жолдаймыз. Болады ғой әлі қайда? Әлі бар ғой, бар. Мен ана қарай тұрайын, сен неге барып келсейші? Гитараны. Давай. Үлгересің ба? Қанша уақыт қалды сізде? 2 минуттай уақыт бар. Жарнама бар ғой одан кейін да? 1,5 минут. Ой, алып келейін гитараны. Екі ғашық қосылды, Неге сольный жаздыңыз бұл әнді? Дананың дауысы естілмейді ғой почти. Не ғой? Білмеймін, солай жеке тойларда айту керек болды, бір-екі тойды солай жазып қойдым. Ақыл деген Дананың продюсерінің өтініші бойынша жазып қойды өтті. Бір ән айтшы дейді. 1 минут. Күйеу балаға жүрдім. Алматы? Алматы. Алтел ұсынған жеке тарифін қос. Және шексіз интернет әрқашан қол астында болады. Толығырақ personal.altel.kz-ге. Алтел. Бірінші бол. Сулпактан бірегей ұсыныс. Тек қана 11 мен 14 маусым аралығында. Каспий Гол және Каспий иелеріне Сулпак дүкендерімен 10 Сулпак. Hello, it's me. Үйіңде гитарды әкеліп қоймайсың ба, Нұрай? Бишісің гитара алырсың? Алғысың ба? Серьезный струна 2,5 тұрады. Сол серьезный струна. Еще керек струна кетіп қалыпты ғой да? Ең төменгі, иә. Төменгі ме? Қой, арасында ма? Наргиз ән шырқаш. Үзіліс кезінде. Наргиз іштейсі ән чөп бітіп дейіпсі. Қандай ән айтып берейін? Hello, it's me. Сона. Қазір қонаққа де сұрайын деп отырмыз бұйыртса. Теріс қарау. Айтшы, күшті айтасың соны. Уақыт болыпты ғой. Жарайды ана. Не айтайын? От болып күйіп, екі ғашық қосылды, бірін сүйді. Достар, кеші бағдарламасын ары қарай жалғастырамыз. Бүгін бізде қонақта әнші Рысбек Аташ. Рысбек, тағы да қош келдің бауырым. Рахмет. Жаңа сұрап алайықшы, не себепті Степа деп айттыңыз? Мен себебі
сәлемдеме жолдағым келіп тұр қазір. Жолдап жіберейінші, рұқсат Жақсы, ба? жақсы, жақсы. Иә, Неге? міне, ауылдастар құрамасының ауылдастар КТА-да қазір ойнап жүр. Бауырларым бар, КТА-да ойнап жүрген барлық ішіндегі достарым, бауырларым. Соның ішіндегі Степа деген бауырым бар, соған ерекше бір сәлем жолдағым келеді. Аты Нұрке. Біздер Степа деп айтамыз өзіміздің арамызда. Степаға жалын сәлем жолдағым келеді. Қазір біздің толқынды тыңдап отыр екен. Бәрекелді. Маған бір сәлем жолдашты, және де менің атымнан халыққа бір сәлем. Сіздерге де жалынды барша тыңдап отырған тыңдармандарға сәлем жолдаймыз. Өзімнің атымнан және де Степа досымның атынан. Степ, саған сәлем. Аман бол, қайда жүрсің де, Степа. Ал енді Рысбек, әнші келгеннен кейін бір қонаққа де сұрамасақ, ән сұрамасақ болмайын деп тұр. Сондықтан да гитараны қолыңызға алдыңыз, енді қандай ән орындайсыз бізге тікелей эфирде бір қонаққа де болса сізден? Енді бір көше әнін орындап берейінші да, андай келіп. Айда. Не деген вокал, не деген вокал мұнау. Деп бастайды. Ал кетті, қандай ән орындайсыз? Өзіміздің көше бір Ақтауда жүрген кезде баяғыда бала күні біз айтатын едік. Әннің атын да білмеймін, шынымды айтсам. Ұлықпан ағамыз орындаған баяғыда. Сол әнді бір орындап берейін, иә? Жақсы, кетті ғой бізде. Ұялып сырымды айтушым жасқана, сүйкімді өзедім сол кезде басқаға, сол кеште білегім оралып мойныма, дедім ғой қимаймын басқаға, сол кеште білегім оралып мойныма, дедім ғой қимаймын басқаға. Ауылыңа барғанда шықпадың сен маған, үйіңнің сыртында шықпадың сен маған, сол кеште білегім оралып мойныма, дедім ғой қимаймын басқаға, сол кеште білегім оралып мойныма, дедім ғой қимаймын басқаға. Беу шіркін. Керемет. Қай-қайдағыны еске түсіріп жібердің ғой, бауырым деп жатыр не қылды, Думан. Қиын болыпты. Сол кеште сондай болды десең. Жандудастағы орындалған әннің жөні бөлек қой енді. Арысбек, рахмет. Енді бір сұрақ қойып ары қарай сұхбатын жалғастырайық. Жалпы өзіңнен білейікші, былай плагиат деген нәрсеге көзқарасың қалай? Әдемі десең. Айта бер. Қорықпа ешкімнен. Плагиат деген нәрсеге көзқарасым оң. Онда тұрған ештеңе жоқ. Ана біреудің шетелдің әнін орындап қайтеміз, не істейміз деген нәрселерге білмеймін. Енді ондайды көп түсіңкіре бермеймін. Музыка әлемге ортақ қой барлығына. Жоқ, дегенмен де енді қазір біздің эстрадамызда сондай басқа елдердің әнін қазақша орындау көбейіп жатыр да, енді бірен саран болса енді түсінікті. Біздің өзіміздің қазақ музыкалысының өзінің антологиясы бар ғой, үні бар. Сол жоғалып кетеді деп ойламайсың ба? Енді жоғалғанда жоқ, жоғалмайды ғой, ол қазақтың нәрсесі қазақтың қанында қалады. Сол себепті эстрадада да сол екі-үш адам плагиат орындады екен деп қазақтың колоритін жоғалтып алуы мүмкін емес. Енді барлығы бірдей орындап кетіп, сондай дүние болмаса. Қашанда халық ой барлығы адамның ой екіге бөлінеді ғой. Бірі былай ойлайды, бірі былай ойлайды. Соның екі ортасын ұстаған дұрыс. Екеуін де білген дұрыс қой. Түсінікті. Енді Рысбек мырза, сіз жаңа ғана айттыңыз, карантин уақытысында студияны өзім үйге алдырып алып ән жаздым деп. Қандай әндер жаздыңыз? Қандай тақырыпта? Қызық тақырыпта жаздым. Неге күлдіңіз қызық тақырып деп? Қандай қызық? Қандай тақырыпта дегесін қызық болып көрінді да сұрақ. Бірінші өзімнің жарыммен бірге екеуміздің үйленгенімізге былай айтқанда 11 жылдай уақыт болды. Содан бері бұйыртса шығарам, саған ән арнап шығарам деп жүргеніме біраз уақыт өтті. Міне ертең шығарам деп. Қашан сұрайсың деп арасында сұраса, міне деп қоясың, собай ақсылтау. Не себеп болды 11 жыл бойы? Енді реті келмеді, енді былай айтқан кезде
ана ән шығару керек болып карантинде жақсы адам екен негізі былай өзі де деймін. Әншілеріңіз жақсы екен былай қарасаң дұрыс сөйлессең. жағынан қарасаң дұрыс адам екен деп шығар. Шықты сондай ән. Гүлназ менің келіншегімнің аты, қайырмасын Гүлназ. Әдемі. Гүлназым. Самал тобының орындауындағы. Сезінем сенем мен уақыт құнын, Гүлназым. Жан барда өзіңдей бақыттымын деп келеді қайырма. Карантин жақсы болды. Кәдімгідей ән. Көптеген махаббат ашылып. Рысбек енді отбасы тақырыбына ойысып жатырық қой. Өзің отбасылы азаматсың, кішкентайлар қанша бала шаға бар? Енді біз білеміз көпшілікке. Бала шағадан бұрын нені айтайыншы, жаңағы бұйыртса тағы да бір ән жазылып жатыр жаңа тақырыпқа, Наргизаның сұрағын толық жауап беріп кетейін. Екінші әнге мен негізі өнердегі өзімнің әріптестерімнің ішіндегі бір қыз баламен дуэт орындағым келген. Білесіздер, мен осының алдында Жанар Хамитова, марқұм әріптесімізбен дуэт орындаған болатынбыз. Екі дуэтіміз сәті шықты деп ойлаймын. Көп адамдар жақсы қабылдап, содан қызбен жалпы дуэт айтқан маған ұнайды. Сол себепті әріптестердің ішінде бір қызбен дуэт айтайын деп жүрген кезде осы бәріне карантин себеп қой енді. Сонда ой кетті, өзіміздің тыңдармандардың, көрермендердің ішінде қаншама әнші талантты қыздар бар да, мысалы шыға алмай жүрген деген секілді. Соларға бір мүмкіншілік болсын, мүмкін мен себепкер боларым, сол ән жақсы болып кетіп, бағы жанып кетіп деген секілді. Сондай болып жатса, одан асқан бақыт жоқ мен үшін. Және де екінші себеп ол конкурс жасағаным әншісін тапсын деген ниетте. Соны жасаған болатынмын. Енді Алла қаласа басталды, қатысыңыздар. Немесе өзіңіздің әулетте жақсы айтатын қарындасыңыз, әпкеңіз, немесе біздің замандас қатысы жоқ жақсы әншісін тапса ән болды маған. Сол себепті айта жүріңіздер. Иә, достар, бұл кешкі шоу. Бүгін студияда Нұрбек Қасым, Наргиз Ибрагим және қыздардың бағын жағушы Рысбек Аташ. Мен оғалай кетті кәдімгідей. Кәдімгідей бағын жағам деп әңгіме етіп отырсыз. Енді жаңа отбасылық тақырыпты сұрақ қойып едім, Рысбек әдемі болып өтіп кетті. Ол жайында өзің жеке өмірің жайында көп айта бергің келмей ме? Қалай? Жеке өмір деген негізі бұрын вообще айтпайтынмын. Жеке өмір жеке ғой деп ат айтып тұрғанда. Енді қазір арасында айтатын болдым. Сен бар жақта қайын жұрт қарап отыр, мынау біздің күйеу бала көп айта бермейді екен деген секілді. Оған не болды екен деп, Оған не болды? Неғып жұрттар айтып отыр. Қайратты көрдің бе? Өзің келіншегін көрсетіп деп. Иә. Келіншегім Жезқазғандікі, өзімнің қасымдағы дуэт Медет деген жігіттің туған нағашы қарындасы, екеуі ағайынды болып келеді. Алыстан алған жоқпын, досымның қарындасын алдым, былай айтқанда. Сол қазір бала шағамыз бар, Аллаға шүкір. Болды. Үй салып жатырмын деп айта бердім. Үй салып жатқанда не болды? Қай жерге келдіңдер енді? Фундаментке келдік. Фундаменттен асылмай жатыр. Карантин болып. Биік болып жатқан шығар фундамент. Сол фундаментпен айналысып. Фундамент деген осы екенде ақшам бәрін фундаментке салып тастап жүрме енді? Соны айтамын. Аллаға шүкір бітіреміз, осы жылда бітіріп кіреміз. Иә, Алла берекесін берсін. Енді уақыт бар ғой біз, Айзат. Бар екен. Жалпы айтып жатыр ғой, көптеген бізге қонаққа келген әншілер де айтып жатыр, жаңа карантиннен кейін адамдардың жалпы ойлауы, өмірге деген көзқарасы кішкене өзгереді деп. Ол міндетті түрде, өйткені карантинге дейін адамдар қандай болса, карантиннен кейін ондай бұрынғыдай болмайды деп айтып жатыр. Енді әншілер қалай болады екен? Өзгереді. Өзгергенде сол той, анау мынау дегендер азаяды деп жатыр. Оған сіздің көзқарасыңыз? Енді ашып айтқанда былай ғой, январь-февраль деген 2 айда біздер демаламыз. Одан кейін мартта сезон басталады. Біздің өзі жұмыс жасайтын тойға барамыз, бүйтеміз, той томалақ басталса, халық қашан қуанышы көбейеді, сол кезде біздің жұмыс басталады ғой, былай айтқанда. Тек қуанышта жүреміз, Аллаға шүкір. Сөйтіп январь-февральді өткізіп, міне март келді ғой дегенде карантин басталып кетті. Енді ойлап көріңіздер, қанша айдан бері былай айтқанда әншінің табысы сол тойдан ғой біздің Қазақстанда. Сондай болғаннан кейін әрине көп адамдарға әсер етіп жатыр. Оны өзімде көзіммен де көріп жатырмын, бір әртісім тіпті қатты әсер етіп жатыр. Бірақ енді ризық Алладан, Аллаға шүкір, бәрі жақсы болады. Солай болу керек қой, иә. Нормально бәрі. Бәрі дұрыс болсын. Ерболат Акаш бүйтеді, Рысбек Степа айтшы мен наушнигін қайтарсын дейді. Астанада жүргенде алып кеткен дейді. Қайтар, Нуриктің наушнигін қайтар. Не ол? Затан қайтармайды сен. Наргиз ханым, бүгін сәлем саған туған ел бағдарламасын сіз жүргізесіз бе деп сұрап жатыр екен. Иә, достар, мен жүргіземін сағат 7 мен 8-дің арасында. Енді сұрап жатыр екен, бізде Инстаграмда Рысбек Аташ жалпы сізге сұрақ қойып жатыр. Осы өзін насихаттау бар ғой, өзін жарнамалау мақсатында қандай жұмыстар жасап жатсыз қазір? Мен Инстаграммен шынымды айтайыншы, Инстаграммен көп қатты жұмыс жасай алмаймын негізінде. Мен
әр нәрсенің өзінің сұранысы бар, әр нәрсенің өзінің тәртіп ережелері болады. Сол Инстаграм жүйесін бір толықтай зерттеген жоқпын шынымды айтсам. Менікі ақиқи әңгімелер ғой, не бар солай салып жіберемін. Қалай бар солай. Оны әрлеп, оны қызықты, дұрыс емес шығар, мүмкін. Қалай бар, Инстаграмға өзімде ең соңғы қосылған негізінде жұрттар. Қанша подписчигіңіз бар? Менің подписчигім өте аз. Мысалы? 12 мың ба десең, 180... 12 мың біздікі ғой. 183 мың подписчик бар. Жандәуреннен аз екен ғой. Жандәуреннен аз. Мен өте аз, маған да айтып жатады. Жандәуренде көп па не? Одан көп па? Не болды, шошып кеттің ба? Реклама жасап ақша тауып жүр деп дір ете қалдың ғой. Жандәурен жасап жүрсе Жандәурен молодец. Ән тыңдаймыз. ән тыңдап алайық достар, сосын студияға қайтып ораламыз. Мә, Жандәуренде 180 мыңнан көп па не? Қалжың ғой? Айтпашы үйтіп десең. Жандәуренде қырықта ғой да өзінің 165 подписчигі бар. И то күнде бір-екеу отписаться етеді ол. Рысбек, қандай әлеуметтік желіде көп қолданасыз дейді. Сол Инстаграм болып тұрған сияқты сол. Инстаграм ғой қазір барлық қолданып. Қарап отырамыз Инстаграмда. Сол неде көп отырамын. Арай, молодец. Қонақта кім деп сұрап жатқан сұрақтардың бәріне Арай жауап беріп отыр. Арай, бүгін кезекшілік сізде. Ертең бір кезекшілік қойып қойық. Осындай сұрақтарға жауап беріп отырады. Ау. Има? Бітті ме эфир? Жоқ. Әлі 15 минуттай уақыт бар. Бір шығамыз ба? Иә, 2 рет шығамыз әлі. Қой. Иә. Рысбек мырза, Ақниет деген қызға сәлем жолдап жіберіңізші, Маңғыстаудікі дейді. Ақниет, жалын сәлем саған. Бар жақсылық тілеймін. Маңғыстаудікі болса менің жерлесім екен. Жалын сәлем саған. Маңғыстау, ассаламу алейкум, қалайсыздар дейді. Дабыр рабат, жақсы шүкір, аман семіз. Атырауда күн жанып тұр дейді. Күн жанады ғой енді, жаз басталды. Атырауда қанша градус болып тұр екен? Бізде Таразда жаңбыр жауайын деп тұрған сияқты еді. Жаңа Таразда деп Тараздың программасында жүрмін әлі. Алматыда. Наргиз, жаңбыр жаумады ғой? Жоқ, тұрған жоқ па не Алматы? Неде Алматыда? Жаумады. Қызылорда қаласы Қарымсақтар әулетіне сәлем жолдап жіберіңіздерші дейді. Сәлем жолдаймыз. Екі қыз ба біреу ма? Арай тобында Әсет деген жігіт болды ма дейді. Арай тобында Мақсат деген қыз болды десің ба? Медет деген жігіт болды. Алматыда қандай әншілер тұрады дейді. Алматыда көп қой әншілер. Қайсы бірін айту керек болады. Таразда погода әдем болып тұр дейді. Мұсабеков, бауырым, не хат жазып едің сен? Хатыңды көрмедім мен что-то. Әйтсе білесің ғой, бөліп жару деген жоқ қой. Бәрін бірдей оқимыз. Да, не пианино ол, не тема. Ердос Естайұлы бүгінгі бақытты күннің басынан кешуде, ол бүгін үйленейін деп жатыр дейді. Құттықтап, мен бақытты әйелмін деген өлең қосыңыздар дейді. Макс, құтты болсын. Әнге тапсырыс қабылдамаймыз біз кеш шоуда. Мен бақытты әйелімді ма? Арай тобында Әсеттен жігіт болған жоқ. Естайға жаным ашып отыр мен өзімді. Неге? Жауда зат дейді. Ертең жауат жаңбыр. Жылы киініп алыңыз, Наргиз тете дейді. Наргиз тетелердің Мерседес бар ғой, жарылмайды. Оқылмай қалып жатса, значит, кейбір кезде болады, хаттар түспей қалады да, сондықтан тағы да бір жолдап жібере ғой, бауырым. Алматыға қонақ болып барғанымда көргенмін сыртынан Рысбек мырзаны дейді. Рахатқа келдім. Әденет кигіңдер енді. Рахат қай жақта ол? Момышұлымен до конца түскен кезде. Саялыдан ары ғой? Цон бар ғой Момышұлының бойында. Автоцон. Мына бетінде. Аха. Примерно білген шығар. Кәдімгідей адамдар тұрып атқан сондай көше сияқты ғой, обустроенный. Нихауар адамдар тұр. Нихауар, Ерлан Орынбасаров сол жақта тұрады екен. Баян мен кім Ерлан көршім мен. Тағы кімдер тұрады екен әншілерден. Кім Абджафар салып жатыр не? Мойка. Сол жақтан салып отыр ма? Әнегін айтып еді. Күнде көреміз кейіп бар. Мойка салып отыр дейсің ба? Тоғыша Наргиз. Білмейміз, карантин бітсе, наверное.
қай жылғы жыл? 91. Үлкен ба? Сен қай жылсың? 98. Әдемі. Ақтаудан сәлем, Ақтауға келіңіздер, теңіз жып-жылы дейді. Қазір теңізде Ақтауда шомылатын уақыт өзі? Шомылып отыратындар. Бізде ертең зона отдыха ашылады. Қойш? Кіріп шықпай? Жоқ, Қапшағай жауып тастады ғой. Қапшағайға биыл вообще бармайды сияқты ғой. Не? 8 озер. Қапшағай ұнамайды маған. 8 озер ма? Қапшағай ма? Мен Қапшағайға, мен вообще андай кәдімгі ашық су бар ғой, кәдімгі көл сондайларға баруға қорқам. Неге? Өзім қорқпаймын, просто көз алдымызда бір адамдар барып кеткен, содан вообще. Қапшағай деген қолдан жасалған су ғой. Сен қатын келмей жатыр, бауырым. Қаншама. Не, мұнда өзіңе көрініп тұр ма жын негіз қатын? Құмырсқа, тышқан бәрі кеткен. Ласқан негіз. Иә. Ана Каспийлер біздің Ақтауда, олар уже природный, да? Жаңа соңғы жазған қатын Таразда погода әдем болып тұр деп жазғаннан кейін хат келмеді. Теңізге бардым десе айт, Ақтау болып барам. Жанармен бірге орындайтын дуэт бар ма бізде қазір? Бар ма екен сол? Бізде жоқ ау сол, иә? Жанар Хамитовамен дуэті болу керек. Күннен күнге деген. Таразда күн әдем болып тұр деген ғана хат келді соңғы. Бексұлтан уағалейкумассалам. Иә, теңіз дерзкий болып тұр дейді. Жанармен ән біздің ән жоқ па? Күннен күнге сол ғой. Жанар Хамитованың анау өнеріммен гүлденем деген әні болған. Екеуміздің дуэтіміз жоқ па? Күннен күнге ма? Күннен күнге? Күннен күнге? Күннен күнге деген сол ән ғой. Сенде бар ма маған жіберші шешме? Бар ғой мен тұр ғой. Күннен Бар күнге. екен. Күннен күнге тыңдай онда қазір осы бір уақыттан кейін. Вегас последний выход. Без спин. Уже что ли? Да. О, давай. жоқ тұсауға көтеріп қазір. Нені сон десеңіз? Жаңа айналып келдім. Қандай тұсаукесер? Жоқ, сөйлеседі. Не қойып? еган жібердің емес па? Ол бізде жоқ әндер ғой просто. Жанармен қойып. Жоқ, ол достар дегенде қойдың ғой бағанада. Ол ән тұсау кесіліп қойған. тағы біреу жібердіңіз, еган жібердіңіз. Жоқ, жанар сұрап жатыр екен, соны қоя берейік. Оны сосын не аласамыз. Бір выход па екеу ма Айзат? Біреу, да? Все, хорошо, ана қазір қоштасамыз. Кеш жолдары қарай жалғастырамыз достар. Бізде бүгін қонақта әнші Рысбек Аташ. Рысбекке енді көрермендер тарапынан, тыңдармандар тарапынан көптеген сұрақтар келіп жатыр. Оның ішінде көбінесе сұрап жатқан Жанар Хамитовамен орындаған әндеріңізді тыңдайықшы деп жатыр екен. Алдағы уақытта қазір тыңдаймыз достар. Енді жаңа Рысбек мырза өзіңіз бір сөзіңізде айтып қалдыңыз. Қазақ эстрадасынан негізі өзім дуэтті жақсы көремін. Жаңа қыздармен дуэт орындаған жақсы көремін айттыңыз, иә? Жалпы айта алмай жүрген, бірақ орындағыңыз келген қыз бар ма? Нәзік жанды осы қазақ эстрадасында. Жоқ, айта алмай жүрген қыз жоқ. Не? Ұнайтын, айтқым келетін қыздар көп. Барлығымен де айтқым келеді, себебі әрқайсының өзінің ерекшелігі бар. Мөлдір болсын, Өлбекова, қандай тамаша дауыс, Ерке болсын, Есмахан, Роза әпкелеріміз болсын, Мақпал Жүсіп әпкелеріміз, Қайырландас дауыстар, Жанар Айжанова әпкеміз деген секілді. Барлығы да ұнайды. Барлығымен де айтқым келеді, әрине. Бірақ енді бұлай бәрімен дуэт айта берсең тағы болмайды ғой. Сол осы жолы енді кішкене өзіміздің сахнаға шықпаған, сахнаны армандайтын немесе бір себептермен шыға алмай қалған қарындастарымызға, замандастарымызға мүмкіншілік болса, бақыт жоқ мен үшін. Қызық сияқты сол. Және дұрыс сияқты сол. Жақында бір отандық телешоуларды Рысбек пен Медет екеуі бір-біріне қарама-қарсы тұрып кәдімгідей ән жарысты. Енді ары қарай Медеттен өткен көпшілік көрерменді көрді ғой телеарнадан. Не жетіспеді? Бап шаппады ма, бақ шаппады ма деген. Мен толығырақ айта кетейін, жекпе-жек деген бағдарламада ғой, Медет деген өзінің арай тобында екеуміз бірге айтқан жігіт екеуміз бірге шықтық. Бұйырғаны ғой. Бұйырғаны болды. Бұйырғаны болғанда енді. Қуған жетпейді, бұйырған кетпейді. Ары қарай енді Медет жалғастырып жатыр. Бұйырса, тағы да. Ары қарай не болған білмеймін. Өзім ұшып өткеннен қызық емес болды дейсің ғой. Өзім кеткеннен қызық емес. Жоқ, маған хабарласқан кезде бірден айтқан, мен шықпаймын деп, себебі дайын емеспін деп. Ол кезде тіпті дайын емес едім. Дайын емеспін деп. Жоқ, осы мен шыға қойшы деп өтініш білдіріп, әріптестеріміз ғой енді жаңағы өтініш білдіргеннен кейін
жарайды деп шыққан болатынмын негізінде. Жарайды деп шықтым, жалпы халықтың алдына шығып өнерімді көрсеттім, ең бастысы сол дейсің ғой. Әрине. Сәтбаев қаласына жолдама жіберіңіздерші, Рысбек бауырым, Бекжан бауырым, жолда абай бол деп айтыңыздаршы деген екен Ерқанат. Бекжан, Айбек, жолда абай болыңдар бауырлар. Маусымның 16-сы күні туған күні келе жатқан Наргиз ханымға көптеген тағы да хаттар келіп жатыр екен. Ой, рахмет. Енді Рысбек мырза, саған айтып қойдым ғой. Сызылып қалсаң ба кәдімгі сөйтіп? Сен мені қанша тұрады дейсің, қалжып. Жалпы, Медет Көжекбаевпен қалай араласып тұрасыздар? Жақсы араласамыз, досым. 11 жылдан астам бірге жүрдік сахнада. Кейде сіздерден сұрамай ма Арай тобының орындауындағы, сол бұрынғы репертуардағы әндерді? Сұрайды, көп сұрайды. Сол кезде Медет Көжекбаев шақырған кезде келе сала ма, әлде жаңағы ой қолым бос емес, анау мынау деп көп себептер айта ма? Өзім барып қалған тойларда сұрайды, Арай тобының бұрынғы анан айтшы. Қайырлы түн жан деген ән әлі күнге дейін тыңдайды. Қайырлы түн, ұмыттың ба сені сұрайды. Бажалар деген ән болды. Сен деген әнді сұрайды, Сәкен ағамызбен бірге айтқан. Иә. Сол әндерді көп сұрайды, енді бірақ енді қазір репертуарымда ол ән жоқ қой, өзім жеке репертуарымдағы әндерді айтамын. Қазақ қызы әшкере. Әшкере. Жоқ, енді Арай тобы туралы әңгіме, біршам әңгіме еттік қой, бір соңғы сұрақ болсын өзіңе. Жалпы сұрайды деп жатсың әндерді жасыратын ештеңесі жоқ. Қазіргі сендердің Медет екеуің танымалдықтарыңа қарағанда Арай тобының танымалдығы едәуір жоғары болды ғой енді. Сол кездерде қайта оралып бірге дуэт ретінде бір ән жазу дейтін идея ой бола ма кейде? Ол идеяны үш адамды көрсем, үш адамның екеуі айтады, сендер қызық болады ғой деп. Көп адамның ойында жүрген дүние болғаннан кейін, енді білмеймін, алдағы уақытқа ешкім кепіл бере алмайды ертеңгі күнге. Сол себепті бәрі болуы мүмкін, бірақ қазіргі таңда үзілді кесілді бүйтеміз деген еш нәрсе айта алмаймын. Әлі кесіліп шешіліп қойған ондай іс әрекетке әлі кесілген жоқ, шешілген де жоқ. Түсінікті. Бүгін енді біздің кеш шоуға берілген уақыт өз мәресіне жетіп қапты. Енді Рысбек біздің тыңдармандарға өзіңнен бір әдемі тілек болса, бір сағаттың қалай өткенін білмей қалдым шын. зоэт алады өйстіп. Иә, сендер Наргиза мен Нұрбекпен өте қызық отырған. Былай да күнде тыңдап жүрем. Біріншіден сіздің радиоға рахметімді айтқым келеді. Шақырғандарыңызға рахмет. Творчестволық табыстар тілеймін. Өте былай айтқан кезде номер 1 радиоға, оны тек мен емес, қасымдағылар да халықта сөйтіп айтады. Тек қана алға баса берсін істеріңіз. Және де барша Жұлдыз FM радиосының тыңдармандарына айтарым, не айтамын, дендеріңізге саулық, өмірлеріңізге бақыт, тек еліміз тыныш, жұртымыз аман, осылай жадырап, жайнап жүре берейік, радио тыңдап. Әумин. Аман болыңыздар. Көп рахмет. Рысбек мырза, бүгін келгеніңізге сізге шығармашылық табыстар тілейміз, және де үйіңізді тезірек бітіріп алыңыз енді. Аумин. Ары қарай Гүлназым деген әннен кейін қыздарға арналған ән шықпасын. Наргиз өзі кәдімгідей сөйтіп жаңа жеңгелеріне жақтасып, сөйтіп әдемі болып жүр жақтың. Енді 40 күн деп құдай сақтасын. 40 қадам шыққаннан кейін үйден бойдақпын дейді ғой, соны кішкене орнын толтырып отырғаным ғой, бойдақ емессіз, әйеліңіз бар деп. Анау не? Ойландырып салдым кәдімгідей. Достар, осымен бүгінгі кеш шоу бағдарламасы аяқталды. Сіздермен бірге тікелей эфирде болған Наргиз Ибрагим, Нұрбек Қасым және де бүгін біздің қонағымыз әнші Рысбек Аташ. Баршаларыңызға аман сау болыңыздар дейміз. 40 күн деп не айттың? 40-нан шығарамай жүрсің ғой. Жоқ, 40 қадамнан кейін бойдақпын дейді ғой. Иә, оны түсіндім ғой. Достар, рахмет баршаларыңызға. Бүгінгі нені тікелей эфирді бұйыртса Жұлдыз FM радиосының Айзат жүрші. түрің өзі қалай бар солай ғой. Достар, құрметті 22 адам, сіздерге бар жақсылық тілеймін. Бізбен бірге болғандарыңызға Құрметті 22 адам. Бізбен бірге болғандарыңызға рахмет. Кәдімгі Абдуши жақсы көреміз сіздерді. Кәдімгі сарказм айтып тұрған сияқты болдың сен. Жоқ, ол любя ғой, любя. Никогда өйтіп айтуға болмайды ғой. Жақсы достар, айтпақшы біз осы эфирді, тікелей эфирді YouTube арнамызға саламыз. Сол жақтан көрсеңіздер болады. Жаңа сәлемдемелер жолданып жатыр ғой, сол жақтан көшіріп алсаңыздар болады, үлгермей қалғандар болса. Жақсы, сау болыңыздар.